Николай Николаевич ұзын емен үстелдің басында отырып, ұлының кеседегі қантты қасықпен араластырып отырған бақылап отырды. Никита мұны баяу, сақтықпен істейтін, дәл қарапайым қимылдарды қайтадан үйреніп жүргендей еді. Жол апатынан бері бір жыл өтсе де, қолы әлі күнге дейін кейде таңертең дірілдеп кететін, ал сол діріл әкесінің жүрегін кез келген іскерлік шығыннан да қатты ауыртатын. Терезенің сыртында, қала сыртындағы кент оянып жатты. Бір жерде ит үрді. Көршінің көлігі қиыршық тас үстімен сырылдап өтті. Бағбан қоршау бұталарын қайшымен қырқып әуре болып жүрді. Таңғы жарық ақ дастарханға, күміс ас құралдарына және үй қызметшісі Лидия Петровна ұлына ерекше ықыласпен дайындаған, бірақ қол тимеген қуырылған жұмыртқаға түсіп тұрды. Сен тағы да тамақ жемей отырсын, деді. Геннадий газетті шетке сырып. Лида тырысты ғой. Жеп жатырмын, әке, жеп жатырмын, деп жауап берді Никита күлімсіреп. Дәл сол күлкі Геннадийді тоқтатып тастады. Ол көзілдіргін үстелге қойып, ұлына жай ғана қарап қалды. Ауруханадан шыққаннан кейін бір жыл бойы Никитаның жүзі қандайда бір қатып қалғандай сұрғылт болып жүрді. Дәл одан барлық бояуларды өшіріп тастағандай еді. Жігіт бөлмесінен сирек шығатын, достарынан бас тартқан, сағаттап терезе алдында отыратын. Ал қазір ол шын көңілден күліп отыр еді. Көзінде Геннадий, оның бала кезінде туған күніне сыйлықтарын ашып жатқанда көретін сол жарық қайта пайда болған. Саған не болған? Деп әкесі абайлап сұрады. Шам сияқты жарқырап отырсын. Никита қысылып, көзімен кесеге қарады. Ештеңе. Балам, мен 30 жыл бойы адамдардың жүзінен бәрін оқып келем. Мердігерлерді де, банкерлерді де, шенеуніктерді де. Ал өзір золымды оқи алмайды деп ойлайсың ба? Никита біраз үнсіз отырды. Қасықты саусақтарының арасында айналдырып көрді. Сосын бәрібір көзін көтерді. Мен бір қызбен таныстым, әке. Геннадий баяу орындықтың арқалығына шалқайып отырды. Ішінде бірдеңе селт етті. Қуаныш па, әлде аламдаушылық па? Өзі де әзір түсінбеді. Солай ма? Ал ол кім? Кристина. Біздің кешенде тұрады, көршім нарада. Біз аулада кездейсоқ таныстық. Ол маған көмектесті. Мен... Никита кідіріп қалды. Аяғын тайып кеткен кезде орындықтың жанында құлап кете жаздадым. Ал ол келіп демеп жіберді. Мені мүгедек сияқты емес, жай ғана адамша қабылдады. Сосын сөйлесіп кеттік. Қазір күнде дерлік кездесеміз. Геннадий тыңдап отырып басын изеді. Бірақ кеудесінде оны талай рет құтқарған сол сезім оянып келе жатты. Келіссөздерде де, мәмілелерде де, серіктестердің әдемі сөздері құжаттардағы сандармен сәйкес келмей қалған сәттерде де дәл сол сезім оған көмектескен еді. Ол бұл сезімді ұнатпайтын. Өйткені ол қуануға кедергі жасайтын. Бірақ оған сенбеуді де үйренбеген еді. Қашаннан бері жүрсіңдер? Деп мүмкіндігінше сабырлы дауыспен сұрады ол. 3 айдай болды. Әке, ол керемет қыз. Сен тіпті елестете алмайсың. Оның қасында мен қайтадан тірілгендеймін. Көшеге шығудан қорқуды қойдым, серуендей бастадым. Тіпті тезірек аяғыма тұру үшін жаңа жаттығу курсына дәрігерге жазылдым. Никита барған сайын жылдам әрі қызу сөйлеп кетті. Ал бетіне қызғылт реңк жүгірді. Мен сендерді таныстырғым келеді. Оны түскі асқа шақырсам бола ма? Жексенбіде. Әрине, деді Геннадий. Шақыр. Жексенбі күні Лидия Петровна барын салды. Үстел неше түрлі тағамға толып тұрды. Пеште пісірілген үйрек, салаттар, үй бәліштері, морс құйылған құмыра. Геннадий қызға жағдаймен қысым көрсетпеу үшін костюмнің орнына қарапайым жемпір киді. Бірақ үйдің өзі қысым жасайтындай еді. Биік төбелер, қалым жақтаулы суреттер, ашық түсті мәрмәрден жасалған баспалдақ. Кристина дәл сағат 2-де келді. Ол дәлізге кірген сәтте-ақ Геннадий бірден байқады. Сұлу, өте сұлу, бойшаң, сымбатты, қою әрі тегіс шашты. Үстінде өзіне мінсіз жарасып тұрған піл сүйегі түстес көйлек. Ол асықпай сенімді қозғалды, ал күлкісі бір қалыпты, алдын ала жаттықтырылғандай еді. Мұндай күлкіні Геннадий өз компаниясындағы стендтерде тұратын, маңызды қонақтарды қарсы алу үшін жалданатын қыздардан талай көрген. Сәлеметсіз бе, Геннадий Викторович, деді ол қолын созып. Никита сіз туралы көп айтты. Кездесер алдында қатты қобалжыдым. Қобалжудың қажеті жоқ еді, деп жымиды ол. Өтіңіз, мархабат. Үстел басында Кристина мінсіз отырды.
үйректі мақтады. Лидия Петровнадан бәліштің рецепті туралы сұрады. Никитаның әзілдеріне күлді. Оның тәрелкесіне ең жақсы кесектерді салып берді. Тізесіндегі майлықты түзеп қойды. Сырт көзге ол қамқор, ықыласты, ғашық қыз болып көрінді. Никита оған ғажайыпқа қарағандай қарайтын. Ал сол көзқарасты көрген сайын Геннадийдің кеудесі бір мезетте жылып та, қысылып та кететін. Бірақ Геннадий басқа нәрсеге қарап отырды. Ол Кристинаның көзқарасы бір сәтке ғана оның қолындағы сағатқа, өзі ойланбастан тағып алған швейцариялық сағатқа қалай түскенін байқады. Камин үстіндегі суретті, баспалдақты, люстраны қалай көзбен шолып шыққанын көрді. Оның дауысы Никитаға сөйлегенде жұмсақ әрі еркелете шығатынын, ал әкесінің сұрақтарына жауап бергенде сәл қатқылдау, іскерлеу болып кететінін аңғарды. Ұсақ түйектер. 100 адамның 99-ы мән бермейтін болмашы нәрселер. Кристина, немен айналсас? Деп сұрады Геннадий, оған морс құйып жатып. Мен сұлулық салонында әкімші болып жұмыс істеймін, деп жауап берді ол. Бірақ бұл уақытша ғана. Мен интерьер дизайнер мамандығында оқып жүрмін. Болашақта өз кәсібімді ашқым келеді. Ол жымиып, алақанын Никитаның қолының үстіне қойды. Әрине, қазір менің басқа басындықтарым бар. Қандай басындықтар? Деп Геннадий қасын көтерді. Отбасы, деді ол, жай ғана және оның көзіне тіке қарады. Одан маңызды не болуы мүмкін? Никитаның жүзі бал-бұл жанды, ал Геннадий болса, ішінің мұздап кеткенін сезді. Тым тевіс, тым дер кезінде, тым дұрыс сөздер. Түскі ас аяқталған соң, Никита Кристинаны көлігіне дейін шығарып салуға кеткенде, Геннадий террасаға шықты. Оның жүргізушісі Степан аулада көліктің капотын сүртіп жүр екен. Қожайынына сөйлесетін адам керек болуы мүмкін екенін сезсе, ол әрдайым өзіне бір шаруа тауып алатын. Степан, деп дауыстады Геннадий. Жүргізуші қолындағы шүберекпен қолын сүртіп жақындады. Олар бірін-бірі 20 жылға жуық уақыттан бері білетін. Степан Геннадийді оның бір ғана ескі шетелдік көлігі мен 2 бөлмелі кеңсесі болған кезден бастап басып жүрген. Ол қожайынның қалай көтерілгенін көрді, әйелін қалай жерлегенін көрді. Апатқа ұшыраған Никитаның аурухана төсегінің жанында түн ұйқысын 4 бөлгенін көрді. Степан жай ғана жүргізуші емес еді. Ол Геннадий бетпердесін шешіп тастай алатын жалғыз адам болатын. Қызды көрдің бе? Деп сұрады Геннадий, қақпа жаққа басын изеп. Кристина дәл сол жерде көлігіне мініп жатқан еді. Айтпақшы, сұлулық салонының әкімшісі үшін көлігі арзан емес. Көрдім, деп басын изет Степан. Сұлу екен. Тым сұлу. Және әлі ақсап жүретін жігітке тым еркелеп қарайды. Геннадий қоршауға сүйенді. Білесің бе, Степа, мені не мазалайды? 1 жыл, тұтас 1 жыл бойы оған ешкім жақындаған жоқ. Достары оның енді аяқта емес, балдақпен жүретінін білген соң, бірінен соң бірі жоғалып кетті. Бұрынғы қызы да, әлгі желөкпе, апаттан кейін 1 апта өтпей ғайып болды. Ал енді кенеттен бір ханшайым пайда болды. Өзі келді, өзі көмектесті, өзі ғашық болды. Кімге? Ақсаңдап жүретін, тұйық үндемейтін жігітке ме? Мүмкін жай ғана жақсы адам шығар деп иығын көтерді Степан. Ондай да болады ғой. Болады, деп келісті Геннадий. Тек мен ондай боладыға сенуді әлде қашан қойдым. 30 жыл бизнестемін. Адамның көзінен ақ оның есептеп тұрғанын көремін. Түскі ас кезінде ол менің люстрамда мен үйректі турап үлгергеннен де жылдан бағалап шықты. Степан үнсіз қалып, Кристинаның көлігі қақпадан шығып бара жатқанын бақылап тұрды. Енді не істемексіз, Геннадий Викторович? Балаға ауыз жаптыра алмайсың. Ол шынымен ғашық болып қалған сияқты. Мәселе де сонда, деп ауыр күрсінді Геннадий. Бар мәселе де сонда, Степа. Ол қайтадан тірілді. 1 жыл бойы оның қайтадан тірілгенін, көздері қайта жарқырағанын тілеп келдім. Міне енді көздері жарқырап тұр. Ал мен тұрып алып, осы бақыт сатып алынған жоқ бекен деп ойлаймын. Егер солай болса, оның құнын кім төлеп жатыр? Сол кеште Геннадий ұзақ уақыт ұйықтай алмады. Ол жұмыс бөлмесінде ары-бері жүрді. Коньяк құйды, бірақ ішпеді. Үстел үстіндегі марқұм әйелінің суретіне қарап отырды. Лена 6 жыл бұрын қайтыс болған еді. Ал қазір оның жоқтығы ерекше сезілді.
Ол ұлымен әйелше сөйлесер еді. Ол бәрін сезер еді, бәрін түсінер еді. Ал Геннадийдің қолынан келетіні бір ғана нәрсе болатын: тексеру. Келісім шарттарды тексеру, адамдарды тексеру, әрбір сөздің қаншалықты берік екенін тексеру. Келесі күні таңертең ол Никитаны кабинетіне шақырды. Отыр балам, сөйлесуіміз керек. Никита отырды да бірден жүзі қатайып кетті. Ол бұл дауысты жақсы білетін. Кристина туралы ма? Деп сұрады ол. Ол саған ұнамады. Мен ондай нәрсе айтқан жоқпын. Айтудың да қажеті жоқ. Мен де сені оқуды үйреніп алдым, әке. Никита жұдырығын жүйкесі жұқарғандай қысып алды. Сен бүкіл түскі ас бойы оған сотталушыға қарағандай қарап отырдым. Геннадий қарсысына отырып алға еңкейді. Никита, мен сенің бақытына қарсы емеспін. Құдай атымен ант етемін, қарсы емеспін. Мен бәрінен де сенің бақытты болғаныңды қалаймын. Бірақ мені де түсін. Сен менің жалғыз ұлымсың. Және мен құрған дүниенің жалғыз мұрагерісің. Холдинг, жылжымайтын мүлік, есеп шоттар. Бұл жай ақша емес, бұл жем. Ал мұндай жемге адамдардың ерекше түрі түседі. Сен не айтқың келеді? Мені жай ғана жақсы көруге болмай ма? Никитаның дауысы дірілдеп кетті. Менің өзімде сенің ақшаңнан басқа ештеңе жоқ па? Ақсаңдайтын мүгедекті тек мұра үшін ғана жақсы көруге болады дейсің бе? Мен олай деген жоқпын. Дәл соны айттың, әке. Дәл соны. Никита орнынан тұрды. Сен мені біреу үшін сүйе алады дегенге сенбейсің. Білесің бе, ең ауыр не? Өз әкемнің мен туралы мен тастап кеткен достарым сияқты ойлайтыны. Ауруханадан қашып кеткен ана қыз сияқты ойлайтыны. Геннадий әңгіменің мүлде басқа арнаға бұрылып бара жатқанын сезді. Ол да орнынан тұрды. Үстелді айналып өтіп, ұлының иығына қолын қойды. Тыңдашы, бұлай істейік. Егер мен қателессем, ал мен қатты қателескім келеді. Маған сен бірінші болып кешірім сұрайтын адам өзім болам. Тек сөзбен ғана емес. Ол бір сәт үнсіз қалып, батылдық жинады. Кел бәстесейік. Маған 3 күн бер. Мен Кристинаны өз тәсіліммен тексеремін. Тыныш қана. Ешкім ештеңе білмейді. Бұл оның абыройына да тиіп кетпейді. Егер 3 күннің ішінде мен ешқандай жаман нәрсе таппасам, егер ол сені менің мұрам үшін емес, өзім үшін жақсы көретін адал қыз болып шықса, мен холдингтің жартысын екеуіме жазып беремін. Үйлену тойына сыйлық ретінде. Содан кейін мен оған қарсы бір ауыз сөз де айтпаймын. Никита қатып қалғандай болды. Ол әкесіне сенімсіздікпен қарап, астар іздеп тұрды. Холдингтің жартысын ба? Шынымыз ба? Бұдан артық шындық болмайды. Мен ақшамды бәске тігуге дайынмын. Кек саған менің алаңдауым күдік емес, әкелік махаббат екенін дәлелдегім келеді. Ал егер сен дұрыс болып, ол шынымен таза болса, онда мен жай ғана кәрі күмәншіл болып шыққаным. Сендер сол кәрі күмәншілден үйлену тойына жақсы сыйлық аласыңдар. Ал егер бірдеңе тапсаңызшы деп ақырын сұрады Никита. Онда бәрін өз көзіңмен көресің, өз құлағыңмен естисің, сосын ешқандай қысымсыз өзім шешім қабылдайсың. Келістік пе? Никита ұзақ үнсіз қалды. Оның ішінде реніш пен тағы бір нәрсе күресіп жатты. Мүмкін өзі де мойындауға қорқатын әлгі күмәннің көлеңкесі шығар. Шынында да, Кристина оның өміріне тым тез, тым жарқын болып кіріп келді. Жалғыздыққа әлде қашан көндігіп кеткен жігіт үшін бәрі тым жылдам болды. Келістік, деді ол ақыры. Сөйтіп әкесінің қолын қысты. Бірақ сіз ештеңе таппайсыз, әке. Көресіз, ештеңе. Құдай қаласа балам, деп жауап берді Геннадий, оның алақанын қатты қысып. Құдай қаласа мен қателесемін. Өмірімде дәл қазіргідей жеңілгім келмеген кез болған емес. Ұлы шығып кеткен соң, Геннадий қайтадан терезенің алдына барды. Ауылда Степан көлік жуып жүр екен. Геннадий оған қарап тұрып, Кристинаның шынайы болмысын қалай көруге болатынын ойлады. Болашақ қайын атасына арналған күлімсіреусіз, күйеу жігітінің жанындағы еркелеген дауыссыз. Адам бетпердесін қай жерде шешеді? Оны ешкім көрмейтін жерде. Жанында тек өз адамдар болғанда. Сол кезде оның ойына бір ой келді. Батыл, орынсыз. Тіпті оның дәрежесіндегі адам үшін күлкілі ой. Геннадий өз-өзіне жымиып қойды. Бірақ бұл жолғы күлкісі аса көңілді шықпады. Ол не істейтінін әлдеқашан шешіп қойған еді. Енді тек Степанды көндіріп,
қызғылт сары жилет табу ғана қалды. Степан қарқылдап күліп, тіпті шеберхана үстеліне қолмен сүйенуге мәжбүр болды. Қала сыртындағы үйге жалғасып салынған гараж кең еді. 3 көлікке арналған. Бірақ қазір оның ішінде бензиннің, резеңкенің және әлдебір нафталиннің иісі шығып тұрды. Бұл жүргізушінің кеше Саяжай кентіндегі танысынан тауып әкелген ескі күртешесінің иісі болатын. Геннадий Викторович, мен шыдай алмаймын, деді Степан, көзінен шыққан жасты сүртіп жатып. Құдай үшін кешірміз. Бірақ мен сізді 20 жыл бойы тасып жүрмін. Сол 20 жылдың ішінде мұндайды көрген емеспін. Геннадий қабырғаға сүйек қойылған күңгірт айна алдында тұрды. Өзі де өзін әрең таныды. Үстінде тозған, жарық шағылыстырғыш шолақтары бар қызғылт сары жилет. Астында оңып кеткен торкөз көйлек пен шынтақтары созылып кеткен қара күрте. Ескі жұмыс шалбары резеңке етіктің ішіне сығылған. Басында қасына дейін түсірілген тоқылған бөрік бар еді. Геннадий әдейі 3 күн қырынбаған еді. Енді ағарған сақалы оның жүзін тіпті өзіне де бейтаныс етіп көрсетіп тұрды. Көзілдірікті берші, деп күңк етті ол. Степан базардан тиын тебенге сатып алынған арзан, қара түсті пластик жақтаулы көзілдірік тұсынды. Геннадий еденнен сыпырғышты көтерді. Нағыз аула сыпырушының сыпырғышы еді. Ұзын сабы бар, ұштары тозып кеткен. Ол жүргізушіге бұрылды. Қалай, ұқсаймын ба? Степан оны басынан аяғына дейін қарап шығып, тағы да күліп жіберді. Бірақ бұл жолы бәсеңірек. Білесіз бе, Геннадий Викторович, сіз қазір кімге ұқсайсыз? Өміріңізде таппайсыз. Кімге? Менің Ашот ағама. Ол да ауылда 15 жылдай аула сыпырған. Тура өзі. Степан кенет байытты болып кетті. Бірақ Ашот аға сыпырғыштың сабын басқаша ұстайтын. Міне бұлай, ортасына жақынырақ. Ал сіз оны Вольф таяғын ұстағандай ұстап тұрсыз. Бірден асыл тұқымды қол екені көрініп тұр. Геннадий мырс етіп, сыпырғышты Степан көрсеткендей қайта ұстады. Онда үйрет, ақылды болсаң. Алғашқы сағатта ұсталып қалмайын. Степан күліп жүріп, 20 минуттай қожайынына сыпырғышты қалай ұстауды, жапырақтарды жиекке қалай үйіп жинауды, демалып тұрған кезде сабына қалай сүйенуді көрсетті. Геннадий оны кезінде алғашқы құрылыс алаңында қауіпсіздік техникасы жөніндегі нұсқаушыларды тыңдағандай мұқият тыңдады. Ол ешқашан ештеңені жартылай істемейтін. Ал сөйлегенде қалай сөйлеймін, деп сұрады ол. Біреу бірдене сұрап қалса ше? Аз сөйлегеніміз дұрыс, деп кеңес берді Степан. Басымызды изей салымыз. Күңкілдеп жауап беріміз. Аула сыпырушылар негізі көп сөйлемейді. Мүлде амал қалмаса, қысқа ғана жауап беріміз. Сәл акцент қосымыз. Бірақ артық кетпеңіз. Әйтпесе театр болып кетеді. Мені кешеннен 2 квартал жерде түсіресің, деп бұйырды Геннадий, айнадан өзінің жана кейіпіне қарап тұрып. Қақпаға дейін апарма. Телефон ретінде сенің батырмалы телефоныңды аламын. Өзіндігін үйде қалдырамын. Ал бірдеңе болып қалса ше, деп алаңдады Степан. Сіз мұндай жұмысқа үйренбеген адамсыз. Арқаңыз, аяқтарыңыз. Степа, мен 40 жасымда нысанды тапсырар алдында, жұмысшылар ішіп кеткенде, цемент қаптарын өзін тасқамын. Аула сыпырудың да амалын табармын. Таң сұрқай әрі дымғыл болып атты. Степан Геннадийді қиылыстың жанында түсіріп кетті. Геннадий сыпырғышқа таяқ сияқты сүйеніп, элиталы кешеннің қақпасына қарай жүрді. Жүрегі әдеттегіден қатты соғып тұрды. Губернаторлармен келіссөз жүргізген, миллиардтаған келісім шарттарға көзінде жұмбай қол қойған адам, қазір алғашқы емтиханға бара жатқан жасөспірімдей толқып келе жатты. Викториандық парк кешені. Ашық түсті тастан салынған 3 мұнара. Құйма темір қоршаумен қоршалған аумақ. Ортасында субұрқақ. Мұқият күтім жасалған гүлзарлар. Қымбат ағаштан жасалған балалар алаңы бар еді. Геннадий бұл ауланы 5 саусағындай білетін. Өйткені оны өзі салған. Никита 1-ші мұнарада, 7-ші қабатта тұратын. Ал Кристина дәл қарсысындағы 2-ші мұнарада тұратын. Қызметтік кіреберістің жанында нағыз аула сыпырушы, кемек шегіп тұр екен. Бойы аласа, тарамыс денелі, спред денелі шамамен 50 жастағы адам. Үстінде де дәл сондай қызғылт сары жилет. Сәлем деп басын изеді Геннадий, даусын жуандатып сөйлеуге тырысып. Мені бригададан жіберді, ауыстырып тұруға. Мұнда біреу демалысқа кеткен еді ғой,
Естіген шығарсың. Сыпырушы оған аса қызығушылық танытпай көз жүгіртті. Онда ана жақ секторды сыпыр. Екінші мұнараның жанындақсың. Ол қолмен нұсқады. Соның аумағы. Өзің қай жақпансың? Алыстан деп жалтарды Геннадий. Отбасым сонда қалды. Түсінікті деп басын изеді Рустам. Осы қысқа ғана түсінікті сөзінде соншалық шаршаған түсіністік бар еді. Геннадийдің іші біртүрлі болып кетті. Осы жылдар бойы оның аулаларын қаншама отбасынан жырақ жүрген ер адамдар сыпырып жүрді екен. Ал ол, олардың қайдан келгенін, қалай өмір сүретінін бір ретте ойламапты. Ол сыпырғышын алып, көрсетілген секторға қарай жүрді. Дәл екінші мұнараның терезелерінің астына, Кристинаның терезелерінің астына. Алғашқы сағат өте ауыр өтті. Сыпырғыштың шыбықтары плиткаға ілініп қалып жатты. Жапырақтар жан-жаққа ұшып кететін. Белі де тез ауыра бастады. Геннадий сыпыруды икемсіз істеді. Және бірнеше рет өтіп бара жатқан тұрғындардың мысқыл аралас көзқарасын байқады. Бірде тоң киген әйел кішкентай итін серуендетіп жүріп оған қарады. Тура адамға емес, алдадағы қоқыс жәшігі немесе орындық сияқты бір затқа қарағандай. Ол амандаспастан өтіп кетті. Сол сәтте Геннадий таңғалып бір нәрсені түсінді. Таңертеңнен бері бірде-бір адам оған қайырлы таң деп айтпаған еді. Ол көрінбейтін адамға айналған. Бұл ой оны күткенінен әлдеқайда қатты әсер етті. Іскерлік ортада алдында орындарынан тұратын, есік ашатын, атын ерекше құрметпен атайтын Геннадий Викторович. Сол Геннадий енді көзге көрінбейтін адам болып қалған. Ол үшін қызғылт сары жилет киюдің өзі жеткілікті екен. Шамамен сағат 10-дарда екінші мұнараның кіреберісінен Кристина шықты. Геннадий бірден басын төмен түсіріп, шеткерірек жерде ынтамен сыпырып жатқан кейіп танытты. Қыз одан бірнеше метр жерден өтіп бара жатты. Телефонын құлағына қысып алған. Үстінде ұзын пальто бар еді. Бағасы арзан емес екені бірден байқалатын. Биік өкшесінің тақылы плитка үстінде анық естіліп тұрды. Жоқ мама, бәрі жақсы болып жатыр, деген дауысы Геннадийге жетті. Сонша асықпаңызшы, айттым ғой, сабыр керек. Бәрі болады. Одан арғысын ол ести алмады. Кристина алыстап кетті. Даусы түскі астағыдай емес еді. Қаталдау, құрғақтау. Никитамен сөйлескендегі балдай тәтті жұмсақтық мүлде жоқ. Геннадий бөрігінің астынан оны көзбен шығарып салды. Әзірге ол ешқандай күмәнді нәрсе айтқан жоқ. Бәрі жақсы болып жатыр дегені. Не болса да болуы мүмкін. Мүмкін жөндеу жұмысы, мүмкін оқуы, кім білсін. Ол өзін тоқтатты. Әр сөзге жабыса беруге болмайды. Олай болса, жазықсыз адамды да кінәлап шығу қиын емес. Ол мұнда ойдан шығару үшін емес, тыңдау үшін келген. Түске қарай белі шынымен қатты сырқырай бастады. Геннадий собырғақтың жанындағы жиектастың үстіне отырып еді. Оған Рустам термос ұстап жақындады. Шәй ішіп ал, деді ол қақпақ стақанды ұсынып. Лимон қосылған. Бірінші күн әрқашан қиын болады. Кейін үйреніп кетесің. Геннадий таңырқап шайды алды. Таңертеңнен бері бұл оған жасалған алғашқы адандық ықылас еді. Рахмет бауырым, деді ол, шын көңілмен. Олар жиектастың үстінде қатар отырды. Қызғылт сары жилет киген екі егде ер адам. Бір қақпақтан кезектесіп шәй ішіп отырды. Рустам ешқандай сұрақсыз-ақ әңгімесін бастады. Уақыт өткізу үшін ғана. Институтқа түскен қызы туралы айтты. Оның оқу ақысын жинаудың қаншалық қиын екенін айтты. Мұндағы тұрғындардың бай екенін, бірақ шайпылды сирек беретінін айтты. Көбінің мұрындарын шүйіріп өтетінін де жасырмады. Оларға ренжіме, деді Рустам, мұнараларға қарап басын изеп. Олардың өмірі бөлек, біздің өміріміз бөлек. Ең бастысы, жұмысында адал істе. Сонда арын таза болады. Мен солай ойлаймын. Геннадий үнсіз тыңдап отырды. Қызының оқу үшін аулада тоңып жүрген осы қарапайым адамар туралы кейбір қымбат костюм киген серіктестерінен әлдеқайда дұрыс сөйлейтін. Екінші күн жеңілірек өтті. Геннадий сыпырғышқа үйрене бастады. Белі азырақ ауырды. Өзі де көзге көп түсе бермейтін болды. Аула өмірі оған күтпеген қырынан ашыла бастады. Ол күтуші әйелдің бөтен баланы серуендетіп жүріп, жасырын біреуге қоңырау шалып, қожайынына шағымданғанын көрді. Үшінші мұнарадағы бір ер адамның әр таң сайын қоқыс шығарып, контейнер жанында ұзақ тұратын көрді. Үйіне қайтуды созып жүргендей. Көгершіндерді тамақтандыруға шығатын кемпірді де көрді.
Ол құстармен, немерелерімен сөйлескендей сөйлесетін. Сірә, шын немерелері хабарласпайтын болса берек. Бір кезде өзі қағазға сызып, сметасын есептеп комиссияға тапсырған осы аула шын мәнінде кішкентай құпиялары мен үлкен жалғыздықтары бар тірі адамдарға толы болып шықты. Ал өзі осы өмірдің құрылыс басшысы болғаған өзі мұны бұрын ешқашан байқамаған. Сол күні Кристина 2 рет шықты. Бірінші рет қымбат дүкеннен алған пакеттермен, екінші рет кешке. Әдемі киініп шығып, таксиге отырды да кетіп қалды. Геннадий жақын маңда сыпырып жүрді. Құлақ түріп тыңдады. Бірақ ерекше ештеңе байқамады. Екінші күннің соңына қарай оның өз дұрыстығына деген сенімі алғаш рет шайқала бастады. Ал егер мен әділетсіз болып жүрсемші деп ойлады. Ол қоюланып келе жатқан іңірде сыпырғышқа сүйеніп тұрып. Ал егер бұл қыз шынымен де Никитаны жақсы көрсе ше? Ал мен болсам, кәрі аңдушы секілді, оның терезесінің түбінде жүріп, жоқ жерден кір іздеп жүрген шығармын. Никита дұрыс айтқан. Мен адамдарға сенуді ұмытып қалыппын. Бар жерден пайда күнемді іздеймін. Үшінші күні осы күлкілі істі тоқтатамын деп те шешіп қойған еді. Үйге қайтып барады. Ұлын құшақтап, кешірім сұрайды. Уәде еткендей холдингті қайта рәсімдейді. Сосын олардың тойында билейді. Осы ойдың өзі оған жеңілдік сыйлады. Ол соншалық қателескісі келді. Ұлының бақыты шынайы болғанын соншалық қалады. Үшінші күн шуақты болды. 2 күн бойы сыз тартып тұрған таңнан кейін күтпеген жерден жылы күзгі күн шықты. Аула жанданып кетті. Орындықтарда тұрғындар отыра бастады. Геннадий Гүлзардың жанындағы жолды баяу ғана сыпырып жүрді. Кеше болған икемсіздік жоқ. Қимылдары да үйреншікті болып қалған. Сыпырғыш плитка үстінде сыбдырлайды. Бір жерде собырғақ сылдырап ағып жатыр. Ал оның көңілі бұрынғыдан әлде қайда тыныш еді. Түске таман жақын маңдағы орындыққа 2 қыз келіп отырды. Орындық қалың өскен туя ағашының тасасында болатын. Алғашында Геннадий мән бермеді, бірақ кейін бір дауысты танып қалды. Ол назар аудартпайтындай баяу қимылдап сыпырғышын сол жаққа қарай жүргізді. Кристина. Жанында құрбысы бар. Олар оған арқаларын беріп отырды. Күнге қыздырынып отыр. Әрі қызғылт сары жилет киген аула сыпырушының алдында дауыстарын бәсеңдетудің қажеті жоқ деп ойлайтындары анық еді. Геннадий көзін плиткадан алмай, қолын күртесінің қалтасына салды. Ішінде Степанның ескі батырмалы телефон жатқан. Диктофоны бар телефон. Керек болып қалар деп алған. Саусақтары жазу батырмасын тауып басты. Экрандағы кішкентай шам үнсіз ғана жанды. Қалтаның матасы оны жасырып тұрды. Сен де қызықсың, деді қызыл шашты құрбысы. Мен сенің орнында болсам, баяғыда тайып тұрар едің. 3 ай болды ғой оны мәпелеп жүргеніме. Бұл мәпелеу емес, инвестиция жасау деп жауап берді Кристина. Айырмашылығын түсінесің бе? Геннадийдің бойы қатып қалды. Сыпырғыш ауада тоқтап қалды. Ол басын сәл бұрып, ештеңе байқатпау үшін бір жерді қайта-қайта сыпырып тұрды. Бар назарын әңгімеге аударды. Қойшы, деп мысқылдады қызыл шашты қыз. Қандай инвестиция? Өзі ақсайды ғой. Оның үстіне тұйық, өзім айтқансың. Жалықтыратын жігіт. Жалықтыратын болса да мұрагер ғой, деді Кристина сабырлы, тіпті еріншектене сөйлеп. Оның дәл осындай салқын тыныштығы Геннадийдің ішін мұздатты. Әкесінің кім екенін білесің бе өзі? Қаланың жартысын салып тастаған ана кісі емес пе? Холдингке, мына мұнаралар да, бәрі соныкі. Миллиардтар, Светка. Нағыз миллиардтар. Қойшы. Саған шын айтамын. Мен мұны білген кезде өз көзіме өзім сенбедім. Алғаш көргенімде орындықта отырған бозарған, таяқ ұстап жүрген қарапайым бір тұйық жігіт шығар деп ойладым. Сосын сөйлесіп кеттік. Тегін естідім. Үйге барып интернеттен қарап шықтым. Орындықтан құлап кете жаздадым. Қызыл шашты қыз ысқырып жіберді. Сонда ол саған үйленбек пе? Үйленбек. Жақында Сақина сыйлайтын сезіп жүрмін. Құлағына дейін ғашық болып қалған. Маған күшіктей қарап тұрады. Кристина мысқылдай жымиды. Сол жымиыста титтей де жылулық жоқ еді. Мұна ақсақ көпке бармайды, Свет. Апаттан кейін денсаулығы нашарлап кеткен. Өзі айтқан. Тамырлары, тағы басқа мәселелер бар. Кез келген сәтте ауруханаға түсіп қалуы мүмкін. Тіпті
Өзің түсінесің ғой. Ең бастысы, саусағыма сақина тағып, некеге тұрып үлгеру. Содан кейін, әйелі ретінде мұраға құқығым болады. Қатыгез екенсің, деді құрбысы. Қатыгез емес, ақылдымын. Кристина аяғын айғастырып отырды. Мен бұл өмірде әр тиынымды маңдай теріммен таптым. Жетер енді. Мұндай мүмкіндік өмірде бір-ақ рет келеді. Ең бастысы, болашақ қайынатамның алдында ұсталып қалмау. Шалқу екен. Маған рентген сияқты қарап жүреді, бірақ ештеңе етпес. Оның алдында мен үлгілі қызбын. Отбасы, балалар, одан маңызды не бар? Осыны айтсаң болғаны. Ол қарқылдап күліп жіберді. Менімше ол тіпті еріп кеткен сияқты. Шалға ойнап беру түк қиын емес. Ал некеге тұрғаннан кейін күдіктерімен бірге тұншығып қалсын. Ал өсиет ше? Деп іскер кейіппен сұрады қызыл шашты қыз. Өсиет туралы айтқан едім ғой. Ол енді менің шаруам. Әйелі ретінде Никитканы бәрін тезақ қайтарасын деуге көндіремін. Ол ғой менің аузыма қарап тұрады. Жаным, бәрі әділ болсын. Екеумізге ортақ қылайық деймін. Ол болса қарамай-ақ қол қоя салады. Бұзаудай сенгіш. Геннадийдің қолындағы сыпырғыш дірете қалды. Саусақтары сабын сонша қатты қысты, буындары ағарып кетті. Құрғақ ағаш сықырлап, жарылуға шақ тұрды. Көз алдында бәрі бұлдырап кетті. Күнге малынған аула, су бұрғақ. Орындықта отырған екі алаңсыз қыз. Құлағында қанның дүрсілі ғана естілді. Ол дәл 3 қадам жерде отырып, ұлының өлімін салқынғандылықпен есептеп отырған әйелдің сөздерін тыңдап тұрды. Өзінің Никитасының, 1 жыл бойы қайта жүруді үйренген баласының, сол қыздың арқасында алғаш рет қайта күлген ұлының, осы қыздың кесірінен. Геннадий баяу ғана сыпырғышты төмен түсірді. Оған тураланып тұрып, мына ақымақ көзілдірікті жұлып алып, айқайламау үшін орасан күш қажет болды. Бизнестегі 30 жыл оған бір темірдей ережені үйреткен еді. Қолымдағы барлық қарда жиналмайынша өзінді әшкерелеме. Сондықтан ол сол күйі еңкейіп тұрды. Қызғылт сары жилет киген ақ шашты адам бір жерді қайта-қайта сыпырып тұрды. Ал екі қыз күліп, күнге қыздырынып болған соң, орындарынан тұрып әр жаққа кетіп қалды. Кристинаның өкшесінің тақыл алыстап, мүлде өшкен кезде ғана Геннадий саусақтарын жазды. Алақанда сыпырғыш сабының қызыл ізі қалыпты. Ол өз қолына қарап тұрды. Танымағандай. Қолы дірілдеп тұрды. Шаршағандықтан емес, ашудан. Және ашудан да ауыр бір сезімнен. Дәл сол сәтте қоларбамен өтіп бара жатқан Рустам тоқтап қалды. Әй бауырым, саған не болды? Өңің қашып кетіпті ғой. Жағдайың нашар ма? Отыр, демінді ал, деді Рустам. Жақсым деп, күңгірт дауыспен жауап берді Геннадий, басын көтерместен. Қазір өтеді. Бірақ ол өтпейтінін білді. Енді ештеңе бұрынғыдай болмайтынын да білді. Ол іздеген нәрсесін тапқан еді. Ал сол олжа қолын кез келген оттан да қатты күйдіріп тұрды. Степан кешеннен 2 квартал жердегі келісілген орында күтіп тұрған. Геннадий есікті ашып, ауыр қимылмен артқы орындыққа отырған кезде, жүргізуші бұрылып қарады да бірден үнсіз қалды. Ол аула сыпырушының мансабы қалай болып жатқанын айтып әзілдегісі келген, бірақ сөзінің ортасында тоқтап қалды. Қожайынның жүзі аула үстіндегі сұр тұмандай сұрланып кеткен еді. Геннадий Викторович деп ақырын шақырды ол. Не болды? Не болып қалды? Геннадий жауап бермеді. Басындағы тоқылған бөрікті шешті. Арзан көзілдіргін алып жанына қойды. Сыпырғышты болса аулада қалдырмаған екен. Өзімен бірге ала келген. Енді ол қымбат көліктің былғары салонының ішінде көлденем жатыр. Сабы есікке тіреліп тұр. Мүлде орынсыз көрінетін. Үйге жүр, деді Геннадий. Тек осыны ғана айтып. Степан одан әрі сұрақ қоймады. 20 жыл ішінде ол қожайынның үнсіздігін сөздерден де жақсы оқуды үйренген. Бірақ бұл үнсіздік ерекшеді, ауыр. Басып бастайтындай ауыр. Ол мұндай үнсіздікті бір-ақ рет көрген. 6 жыл бұрын. Лена қайтыс болған күні. Сол кезде де ол Геннадийді ауруханадан алып қайтқан. Қожайыны жол бойы үнсіз отырып, ештеңе көрмейтін көзбен терезеге қарап келген еді. Көлік қала сыртына шықты. Геннадий керезенің ар жағындағы зулап өтіп жатқан қарағайларға қарап отырды. Ал құлағында қайта-қайта
Сол жалқау, сабырлы дауыс жаңғырып тұрды. Мына ақсақ көпке бармайды. Ең бастысы, саусағыма сақина тағып үлгеру. Бұзаудай сенгіш. Сол сөздер самайына шеге болып қағылып жатқандай еді. Ол көзін жұмды. Бірақ одан жеңілдеген жоқ. Керісінше. Степа, деді ол ақыры. Көлікті жол жиегіне тоқтатшы, 1 минутқа. Степан орман жанына тоқтады. Геннадий көліктен түсіп, сарғайған шөптің үстімен бірнеше қадам жүрді де тоқтады. Ауа дымқыл еді. Қарағағай мен шіріген жапырақтың иісі сезілетін. Ол тұрып алып, терең тыныстады. Жүрегінің қатты соғуын басуға тырысты. 90-шы жылдардағы банкроттықты бастан кешкен, бандиттердің қысымын көрген, рейдерлік басып алудан аман шыққан, әйелінің өлімін көтерген адам. Сол адамның өзі қазір өзін өзі ұстай алмай тұрды. Өйткені соққыны өзін көтеру бір басқа, ал қолды балаңа көтергенін көру мүлде басқа нәрсе. Степан да көліктен шықты, қасына келіп тұрды. Темекі тұтатты. Сосын қорабын ұсынды. 15 жыл бұрын темекіні қойған Геннадий бір талын алды. Терең тартып қалды. Бірден жөтеліп кетті. Сосын орманға қарап тұрып, баяу сөйледі. Ол оны сүймейді, Степа. Ол оның өлгенін күтіп жүр. Орындықта күнге қыздырынып отырып, құрбысына менің Никиткамның көпке бармайтынын айтып отырды. Қалай болса да некеге тұрып үлгеру керек дейді. Өсиетті өз атына аудартып үлгеру керек дейді. Сенгіш дейді. Бұзаудай сенгіш. Степан темек ұстаған қолын баяу түсірді. Сұмдық екен, деді ол ақырын. Бірақ сол бір сөздің өзінде соншалық күш бар еді. Ол дымқыл ауада қалықтап қалғандай болды. Міне, жауыздың өзі. Сыртынан қарасаң, еш қашан ойламайсың. Әдені, сымбатты, жып-жылтыр. Бар мәселеде сонда деп ащы жымиды Геннадий. Ең жаман шірік әр қашан әдемі қаптаманың ішінде жатады. Ол шала шеккен темекіні жерге тастап, өкшесімен басып өшірді. Жүр. Енді балама қалай айтарымды ойлау керек. Ол менің сөзіме жай ғана сене салмайды, Степа. Әкем жала жауып жатыр дейді. Әкем оны ұнатпай қалды дейді. Және өз жағынан қарағанда дұрыста болады. Өйткені мен оны шынымен алғашқы көргеннен ақ ұнатпадым. Үйге келген соң Геннадий кабинетіне кіріп есікті іштен жауып алды. Ол креслода жарықты жақпай отырды. Ойланып отырды. Ал алдында үстелдің үстінде Степанның ескі батырмалы телефоны жатты. Өзімен бірге аулаға алып барған сол телефон. Ал сол телефонның диктофонында орындықтағы бүкіл әңгіме жазылып қалған еді. Енді сол бірнеше минуттық жазба бәрін шешетін. Ол оны тағы бір рет тыңдап шықты. Жазбаның сапасы онша жақсы емес. Су бұрғақтың дыбысы естіледі. Көліктер өтіп жатыр. Бірақ Кристинаның даусы анық шығады. Әрбір сөзі. Мына ақсақ көпке бармайды. Геннадий жазбаны өшіріп, креслоның арқалығына шалқайды. Ол бір нәрсені жақсы түсінді. Егер ұлына жай ғана бәрін айтып берсе, сенбейді. Егер жазбаны оңаша тыңдатса, Никита қайтадан өзіне тұйықталып кетеді. Апаттан кейінгі барлық азабын жалғыз көтерген сияқты бұл соққыны да жалғыз өткереді. Ал одан кейін сол тұңғиықтан шығала ма, жоқ па белгісіз. Жоқ. Кристина өзін өзі әшкерелеу керек, ұлының көзінше. Никита оның шынайы жүзін жазбадан емес, өз көзімен көру керек. Өзінің абдырағанын, өзінің ашуын, өзінің шын болмысын. Осы жерде Геннадийдің пайдасына жұмыс істейтін бір жағдай бар еді. Бір күн бұрын Никита әкесіне, өзімен Кристинаның жұма күні бәрі бірге кешкі ас ішіп, үйлену туралы шешімдерін жарияламақ екенін айтқан. Геннадий бұл идеяның кімнен шыққанын жақсы түсінді. Қу қыз асығып жүр. Қайнатасы шындыққа жетіп қоймай тұрғанда, орнын бекітіп алғысы келеді. Кешкі ас жұмаға белгіленді. Ал оған дейін 2 күн қалған. Жұма күні таңертең үйдің іші қарбаласқа толды. Лидия Петровна фарфор ыдыстарын орналастырып жүрді. Бақалдарды жылтыратып сүртті. Еттің қалай боқтырылып жатқанын тексерді. Никита болса, таңертеңнен бері өз-өзіне сыймай жүрді. Бақытты, толқыған, қуанышты. Ол жейдесін 3 рет ауыстырды. Айналдында бағынбай тұрған шашын қайта-қайта түседі. Әке, өзімізді қалай сезініп тұрсыз деп кабинетке басын сұқты ол. Кеше кештен бері өзіміз біртүрлі болып жүрсіз. Жағдайыңыз дұрыс па? Бәрі жақсы балам, деді Геннадий, керезеден бұрылмай. Басым сәл ауырып тұр.
Кешке қарай өтеді. Никита есік алдында біраз кідіріп тұрды. Тыңдаңызшы, мен сіздің оны аса ұната қоймайтыныңызды білемін. Бірақ бүгін ерекше күн. Біз сіздің көз алдыңызда бәрін айтқымыз келеді. Тек оған қатты қысым жасамаңызшы, жарай ма? Өтінемін, сәл сыпайырақ болыңыз. Геннадий бұрылып қарады, ұлына қарады. Жарқыраған көздеріне, мұқият үтіктелген жейдесіне, толқыған сайын бір-біріне түйісіп, қайта ажырап жатқан қолдарына. Сол сәтте оның жүрегі соншалық қысылып кетті, тіпті тынысы тарылып қалды. Қазір бұл бала жарқырап тұр, ал бірнеше сағаттан кейін сол жарықты өз қолымен өзі өшіреді. Өзі үшін, оны қорғау үшін. Бірақ балаға кейде дәрінім, аурудың өзінен де ащы болатынын қалай түсіндіруге болады? Мен сыпайы болам, балам, деді ол ақырын. Уәде беремін. Мен тек бәрі әділ болғанын қалаймын. Сен шын мәнінде лайық болған нәрсенді алғаныңды қалаймын. Маған сенесің бе? Сенемін, деп жымиды Никита. Сосын шығып кетті. Геннадий оның артынан ұзақ қарап тұрды. Кристина кешкі асқа келді. Бұл жолы ол піскен шие түстес көйлек киіп алған еді. Шашы әдемілеп жиналған, қымбат әтірдің нәзік иісі сезіліп тұрды. Ол көз қарықтыратындай сұлу еді. Никита оны дәлізден қарсы алған кезде үйге періште кіргендей қарап тұрды. Кристина күйеу жігітінің бетінен сүйді. Сосын Лидия Петровнаға ақ раушан гүлдерінен жасалған гүл шоқты ұсынды. Мынау сізге, жаным, алтын қолдарыңыз үшін. Содан кейін мәрмәр еденде өкшесі тақылдап қонақ бөлмеге өтті. Геннадий Викторович, деді ол, әндеткендей дауыспен қолын созып. Сізді қайта көргеніме өте қуаныштымын. Керемет көрініп тұрсыз. Рахмет, Кристина, деп сабырлы жауап берді Геннадий. Үстелге өтейік. Үстел сән салтанатпен жайылған еді. Шамдар жанып тұр. Ақ дастархан төселген. Ленаның ең жақсы фарфор ыдыстары қойылған. Геннадий оларды тек ең үлкен мерекелерде ғана шығаратын. Барлығы орындарына отырды. Никита Кристинаның қасына жайғасты. Геннадий олардың қарсысында отырды. Лидия Петровна ыстық тағамда келді. Алғашқы бірнеше минутта олар болмашы нәрселер туралы сөйлесті. Ауа райы туралы, кептелістер туралы, биыл күзгі саябақтың қандай әдемі екені туралы. Кристина мінсіз еді. Күліп отырды. Геннадийден жұмыстар жайлы сұрады. Никитаның тәрелкесіне салат салып берді. Қолына қамқорлықпен тиіп қоятын. Мінсіз қалыңдық, мінсіз болашақ жар. Геннадий Викторович, деді ол ақыры. Дауысында ерекше салтанат сезілді. Ол Никитаның қолынан ұстады. Біз Никитамен сізге бір нәрсе айтқымыз келеді. Екеуміз бірге. Біз бір-бірімізді сүйеміз және үйленгіміз келеді. Сізден әкелік батаны сұраймыз. Никита әкесіне үмітпен қобал жуарлас көзқараспен қарап отырды. Кристинаның саусақтарын ауыр тақсып ұстаған. Қонақ бөлмені үнсіздік басты. Есік алдында науа ұстап тұрған Лидия Петровна да тынысын ішіне тартып қалған. Геннадий баяу ғана шаншқысын қойды. Ернін майлықпен сүртті. Сосын орнынан тұрды. «1 минут күте тұрымдар», деді ол. «Мен бір нәрсе әкеліп білейін». Осындай жағдайға лайық нәрсе. Ол бөлмеден шығып кетті. Никита мен Кристина бір-біріне қарады. Никита абдырап тұрды. Кристина жеңіл таңданыспен ғана қарады. Бірнеше секундтан кейін аяқ дыбысы естілді. Геннадий қайта оралды. Бірақ оның қолында шампан да жоқ еді. Отбасылық асыл бұйым салынған қорапша да жоқ еді. Сыйлық құжаттары салынған папка да жоқ. Оның қолында аула сыпырушының сыпырғышы бар еді. Сол, баяғы. Ұштары тозған, ұзын сабы бар сыпырғыш. Бірнеше секунд бойы бөлмедегілер ештеңе түсінбеді. Никита әкесіне аңтан болып қарады. Лидия Петровна таңырқап демін шығарды. Ал Кристина сыпырғышқа қарап тұрды. Жүзіндегі күлкі баяу жоғала бастады. Бұл көріністе оған таныс бір нәрсе бар еді. Естелігінің бір шеті шым ете қалғандай болды. Геннадий сыпырғыштың сабын еденге тіреді. 3 күн бойы аулада сүйеніп тұрғандай дәл солай сүйенді. Сосын үстелдің ар жағынан Кристинаға қарады. Егер дәл қазір ол оның басына тоқылған бөрікпен қара көзілдірікті ойша кигізсе, бірден танитын еді. Сәрсенбі күні күн жақсы болды. Солай емес пе, Кристина? Деді ол жай ғана. Жылы еді.
Орындықта отырып күнге қыздырынуға таптырмайтын ауа райы. Құрбынмен отырып ашық әңгімелесуге де қолайлы. Кристинаның жүзінен қан қашып кетті. Ол соншалық ағарып кетті. Тіпті шие түстес көйлегі оның жанында көз қарықтыратындай ашық көрінді. Ерні сәл ашылды, бірақ дыбыс шықпады. «Әке, не туралы айтып тұрсыз?» деді Никита. Ол көзін әкесінен қалыңдығынан әкесіне ауыстырып тұрды. «Қандай күн, қандай орындық?» «Аула сыпырушы», деп сыбырлады Кристина әрең. «Екінші мұнараның жанындағы аула сыпырушы». «Ол, сіз бе едіңіз?» «Иә», деп басын изеді Геннадий. «3 күн бойы сенің терезеңнің астындағы ауланы сыпырдым, Кристина. Қызғылт сары жилекпен, мына сыпырғышпен. Көрінбейтін адам болып. Көрінбейтін адам болудың қаншалық ыңғайлы екенін білесің бе? Адамдар сенің көз алдында шын ойлағандарының бәрін айтады. Өйткені аула сыпырушы адам емес қой, жай ғана ауланың бір бөлшегі. Қоқыс жәшігі сияқты». Ол қалтасынан батырмалы телефонды шығарды. Оны үстелдің үстіне, шырағданның жанына қойды. Сосын бір батырманы басты. Бай қонақ бөлменің ішіндегі тыныштыққа, шамдардың баяу шытырлаған дыбысының арасында Кристинаның жазылып қалған дауысы естілді. Сабырлы, жалқау, күнге қыздырынып отырған кездегі дауыс. Жалықтыратын жігіт. Ақсақ болса да мұрагер ғой. Мына ақсақ көпке бармайды, Свет. Апаттан кейін денсаулығы нашарлап кеткен. Кез келген сәтте ауруханаға түсіп қалуы мүмкін. Тіпті өзің түсінесің ғой. Ең бастысы, саусағыма сақина тағып, некеге тұрып үлгеру. Бұзаудай сенгіш. Жазба аяқталды. Геннадий телефонды өшірді. Қонақ бөлмеде сондай тыныштық орнады. Тіпті шамдағы балауыздың еріп жатқан дыбысы естілетіндей болды. Никита қимылсыз отырды. Жүзіндегі қызғылт рең баяу жоғалып бара жатты. Әлі де Кристинаның қолында жатқан өз қолы өздігінен босап кетті. Ол қалыңдығына қарап отырды. Өзі сүйген әйелге, сол үшін қайтадан жүруді үйренген әйелге. Ал көзінде ауырсынудан да қорқынышты нәрсе бар еді. Бүкіл әлемі көз алдында қирап жатқан баланың абдырауы. «Кристина», деді ол ақыры, бұл сен емес қой. Айтшы, бұл сен емес деп айтшы. Жазбаны қолдан жасаған шығар. Әкем, бір монтаж шығар. Кристина үндемеді. Ол ақ дастарханға қарап отырды. Жүзінде қызу ой жүріп жатты. Тұзаққа түскен аң секілді құтылатын жол іздеп тұрған. Ал ешқандай жол жоқ екенін түсінген сәтте бетпердесі мүлде түсіп қалды. «Мен не айтып қойдым сонша?» деді ол кенет. Дауысы өзгеріп кеткен еді. Дәл сол орындықтағы дауыс. Қатқыл, салқын, балдай тәттіліктен жұрнақ жоқ. Ол басын көтерді. Көздері сығырайып кеткен. «Иә, айттым. Сосын ше, не болды? Мен ғана сондаймын деп ойлайсыңдар ма? Менің орнында кез келген қыз солай істер еді». Ол мысқылдай жымиды. Қолын сермеп, қонақ бөлмені көрсетті. «Қараңдаршы өздеріме. Зәулімей, қызметшілер, көліктер». Сосын Никитаға басын изеді. Сол ишарада сондай менсінбеушілік бар еді. Никита селк етіп кетті. «Ал ол ше? Ол не?» Жалғыз өзі қартайып отырар еді. Мұндай адам кімге керек? Мен болмасам, мен оған көңіл бөлдім, қамқорлық жасадым. Оның да бағасы бар ғой. «Үніңді өшір», деді Геннадий шайғана. «Неге үндемеуім керек?» Кристина орнынан атып тұрды. Майлықты үстелге лақтырып жіберді. Енді оның бойында бұрынғы нәзік қалыңдықтан ештеңе қашалмаған еді. Олардың алдында есепшіл, ашулы, енді жоғалтатын ештеңесі жоқ әйел тұрды. «Не, бетпердемді шешіп тастадыңыз ба?» «Құттықтаймын, миллиардер мырза. Өте ақылды екенсіз. Сыпырғыш алып, киім ауыстырып, тұтас спектакль қойыпсыз». Ол мысқылдай күлді. «Ал менімше ақша үшін жүргенімді ашық айтқаным әлде қайта жақсы. Сендер сияқты асылдық ойнап жүрген жоқпын. Өздеріңде миллиардтарыңды адал сөзбен таппаған шығарсыңдар. Ақша туралы енді ешқашан аузыңды ашпа», деді Геннадий, баяу ғана. Бірақ оның тыныш даусында болаттай қаттылық бар еді. «Бір тиын да алмайсың. Және менің ұлымды ұмыт. Бүгіннен бастап.
Дәл қазірден бастап. Кристина көзін Никитаға аударды. Никита басын төмен түсіріп, бозарып отырған күйі оған қарамады. Кристина бұл жерде енді ұстайтын ештеңе қалмағанын, ойыны толық жеңілгенін түсінді. Ернін жиырып, орындықтың арқалығынан пальтосын жұлып алды. Жарайды онда, деді ол ашулана. Өздерін білесіңдер. Қандай қазына тауып алғандайсыңдар? Ақсақ пен әкесінің ерке баласы. Миллиондарына өздерің тұншығындар. Өкшесінің тақылы мәрмәр еденде ашулы естілді. Кіреберіс есік тарс жабылды, сосын тыныштық орнады. Никита сол күйі басын көтермей отырды. Алдындағы ақ дастарқанда жартылай желінген кешкі ас тұрды. Шамдар баяу еріп жатты. Лидия Петровнаға сыйлаған ақ раушандар вазада хош иісін шашып тұрды. Балам, деді Геннадий. Ол сыпырғышты шетке қойды. Үстелді айналып өтіп, ұлының жанына отырды. Иығына қолын қойды. Кешір мені. Құдай үшін кешір. Мен оның қаншалық ауыр екенін білемін. Бірақ басқа амал болмады. Сені құрдымға жетелеп бара жатқан көріп тұрып үндей алмадым. Никита әкесіне көзін көтерді. Көзінде жас жоқ еді. Бірақ оның орнында сондай бос қуыс тұрғандай болатын. Геннадий көз жасын көргенде артық санар еді. Сіз білгенсіз, деді Никита қарлығыңқы дауыспен. Бәрін басынан ақ білгенсіз. Маған ешкімнің керек емес екенін. Мені ешкім жай ғана сүйе алмайтынын. Сөйтіп дұрыс болып шықтыңыз. Дауысы дірілдеп кетті. Құттықтаймын, әке. Бәсімізді ұтып алдыңыз. Никита. Мен жалғыз қалғым келеді. Ол орнынан тұрды. Үстелге сүйене отырып ауыр қозғалды. Сосын ақсаңдап баспалдаққа қарай жүрді. Бірнеше саты көтерілген соң тоқтады. Бірақ артына бұрылмады. Көзімді ашқаныңыз үшін рахмет. Шынымен. Рахмет. Сөйтіп жоғарыға көтеріліп кетті. Ал Геннадий мерекелік кешкі астың пираған қалдықтарының арасында жалғыз қалды. Еріп жатқан шамдардың ортасында. Сол сәтте ол көп жылдан бері алғаш рет не істерін білмей қалды. Ол ұлын жыртқыштан қорғады. Бірақ қандай бағамен? Өз қолымен баласының өмір бойы қорыққан нәрсесін дәлелдеп берді. Никитаны ешкім сүйе алмайды деген қорқынышты. Сол жеңіс кез келген жеңістен де аш еді. Сол кештен кейінгі алғашқы апталарда үй зөлі тыныштыққа батқандай болды. Никита бөлмесінен сирек шығатын, үстелге үнсіз түсетін, әрен тамақтанатын, сосын қайтадан жоғары көтерілетін. Ол әкесін кінәламады, ашуланбады. Шынын айтқанда, ашуланса жеңілірек болар еді. Бірақ ол жай ғана сөніп қалды. Көктемде қайта жанған жарық қайтадан өшіп кетті. Үй ішінде ауруханадан шыққаннан кейінгі баяғы Никита жүрді. Үндемейтін, сұрқай, көзі сөніп қалған. Енді оның денесіндегі ақсақтыққа жан дүниесінің ақсақтығы қосылған еді. Ал бұл Геннадийді әлде қайда қатты қорқытатын. Лида, бүгін тамақ ішті ме? Деп сұрайдың Геннадий кешкісін үй қызметшісінен. Түрткілеп көрді, Геннадий Викторович, деп күрсінетін Лидия Петровна. 1,5 тәрелге сорпа ішті де, қалған сырып қойды. Терезенің алдында отырып, телефонына қарап отырады. Оған қараған сайын жүрегім ауырады, деп күрсінді Лидия Петровна. Геннадийдің өзде орнын таба алмай жүрді. Ол әр мәселені әрекетпен, ақшамен, немесе байланыспен шешуге үйренген адам еді. Ал қазір дәрменсіз болатын. Бұл жолы ақша көмектесе алмайтын. Ол ұлын жыланнан құтқарды. Бірақ сол арқылы оның ең ауыр жеріне өзі пышақ сұғып алғандай болды. Түнде ұйықтай алмай жататын. Мүмкін бұлай істемеу керек пе деп ойлайтын. Мүмкін бәрін жұмсақтау жеткізу керек педі. Бірақ көз алдына күнге қыздырынып отырған Кристина келе қалатын. Сонда ол бәрін қайта түсінетін. Жоқ, басқаша болмайтын еді. Ол бәрібір сытылып шығар еді. Никитаны алдап, өз дегеніне көндірер еді. Ал содан кейін үйленіп алса, тым кеш болар еді. Геннадий дұрыс әрекет жасады. Бірақ сол дұрыстық жанын бұрынғыдан да ауыртатын. Бір күні кешке ол шыдамай кетті. Ұлының бөлмесіне көтерілді. Есікті қақты, ішке кірді. Никита терезенің алдында қараңғыда отыр екен. Шам жақпаған. Балан, бұлай болмайды, деді Геннадий. Ол кереуеттің шетіне отырды. Өзіңді құртып жібересің. Мен сенің жаның ауырып жүргенін түсінемін. Бірақ сен өзің ойлап алғандай, жалғыз,
ешкімге керексіз мүгедек емессің. Сен менің ұлымсың, жақсысың, ақылдысың, мейірімдісің. Саған жай ғана бір жаман адам жолықты. Бір ғана жаман адам. Бұл бүкіл әлем сондай деген сөз емес. Ал әлем қандай өзі, әке? Деп сұрады Никита бұрылмастан. Достарым тастап кетті. Аленка кетіп қалды. Кристина болса, осы болып шықты. Ештеңе үшін сүйетін адамдар қайда? Маған көрсетіңізші. Мен ондай бірде-бір адамды кездестірмедім. Геннадий үнсіз қалды. Не айта алады? Өзі де өмір бойы ештеңе үшін жақсы көру дегенге аса сеніп өмір сүрген жоқ қой. Сол сәтте оның есіне Рустам түсті. Термос көтеріп жүрген аула сыпырушы Рустам. Алғашқы ауыр күні шаршаған, бейтаныс адамға шай құйып берген Рустам. Еш себепсіз, еш пайда күтпестен. Білесің бе, деді Геннадий баяу. Мен аулада сыпырғышпен жүргенде бір адамды кездестірдім. Аула сыпырушы. Рустам деген. Қарапайым адам. Аз ақша табады. Қызын оқытып жүр. Бірақ ол маған мүлде бейтаныс адамға шай құйып берді. Бөлісті. Ештеңе күтпей. Өйткені менің қиналып тұрғанымды көрді. Міне, аған еш себепсіз жақсылық жасайтын адамдар. Тек оларда қымбат витриналардың арасынан көре алмайсың. Ондай адамдарды қарапайым жерден іздеу керек. Никита сол кеште алғаш рет бұрылып қарады. Қараңғыда Геннадий ұлының жүзін көре алмады. Бірақ оның тыңдап отырғанын сезді. Бұрылыс күтпеген жерден өздігінен болды. Шамамен 3 аптадан кейін. Бір күні таңертең Никита асқа түсіп келіп. Әке, мен ойланып жүрмін деді. Бұлай жүруге болмайды. Мен омалты орталығына барғым келеді. Апаттан кейін жатқан сол орталыққа. Геннадий бірден елең етті. Не үшін болам? Саған ол жерде өте қиын болған жоқ па? Дәл сондықтан, деді Никита. Қиын болған. Бір жігіт бар еді. Мотоцикл апатынан кейін аяғынан айырылған. Тіпті бала деуге болады. 18-де ғана. Ол кезде жылауға дайын еді. Өмір сүргісі келмейтін. Ал мен түнде сонымен сөйлесетінмін. Шахмат ойнайтынбыз. Орнынан тұрасын, бәр жақсы болады деп айтатынмын. Ол сенді. Сосын жағдайы жақсарды. Никита көзін көтерді. Әке, ол кезде мен біреуге керек болдым. Шын керек болдым. Ақша үшін емес. Соны тағы бір рет сезініп көргім келеді. Волонтер болып. Геннадий ұлына қарап отырды. Кеудесін қысып тұрған ауырлық біртіндеп босап бара жатқандай болды. Бір айдан бері алғаш рет Никитаның көзінде бос қуыс емес, мақсат пайда болған еді. Бар, деді ол. Степан апарып тұрады. Содан кейін Никита орталыққа қатынай бастады. Алғашында аптасына 2 рет, кейін жиірек. Ол ешкімге әкесінің кім екенін айтпайтын. Қарапайым көлікпен келетін, қарапайым киінетін. Өзін тек бұрын осы жерде емделген және көмектескісі келетін Никита ретінде таныстыратын. Ол ауыр науқастармен бірге отыратын, шахмат пен нарды ойнайтын. Кітап ұстай алмайтындарға дауыстап оқып беретін. Ең бастысы, өз тарихын айтатын. Апат туралы. Төсепте жатқан айлар туралы. Қайта жүруді қалай үйренгені туралы. Қалай құлап қайта тұрған туралы. Және бұл дәрігерлердің барлық үгітінен де көбірек көмектесетін. Өйткені олардың алдында ақ қалатты дәрігер емес еді. Өздері сияқты адам отырды. Тозақтан өтіп шыққан адам. Ақсап жүрсе де тірі адам. Күлімдей алатын адам. Геннадий өзгерістерді байқап жүрді. Ұлы қайтадан иығын тікістай бастады. Даусында тіршілік пайда болды. Үстел басында қайта әзіл айтатын болды. Ақсағы сол күйі қалды. Бірақ енді ол одан ұялмайтын. Керісінше, орталықта сол ақсақтық оның күшіне айналды. Өзгенің қайғысына жол ашатын кілтіне айналды. Содан кейін Никита бір есінді жиі атай бастады. Алғашында анда-санда, кейін барған сайын жиірек. Бүгін Аня инсульт алған жас жігітті әкелді. Біз Аня екеуміз шахмат турнирін ұйымдастырмақпыз. Аня орталықтың ауласына гүлзар жасайық дейді. Науқастардың көңілі көтерілер еді деп. Бір күні кешкі ас үстінде Геннадий бейжай қалып тантқан болып сұрады. Ал мына Аня деген кім өзі? Волонтер, деді Никита сәл қысылып нанға қол созып. Ол жерде көптен бері жұмыс істейді. Мамандығы бойынша логопед. Инсульттан кейін адамдардың сөйлеу қабілетін қалпына келтіреді. Ал бос уақытында жай ғана адамдарға көмектеседі. Жақсы адам әке.
қарапайым, шынайы. Оның жанында өзіңді еркін сезінесің. Геннадий үндемеді, бірақ ішінен бір нәрсе селт ете қалды. Бұл жолы аламдаушылықтан емес, жылылықтан. Никита Аня туралы айтқанда, жүзі ерекше нұрланып кететін. Айлар өте берді. Қыс көктемге ауысты. Никита енді орталықта күн сайын дерлік болатын, үйге шаршап келетін, бірақ көңілі тоқ болып қайтатын. Аня туралы әңгімелерде жиілей түсті. Бір қызығы, ол әңгімелерде ақша туралда, сыйлықтар туралда, мейрамханалар туралда бір ауыз сөз жоқ еді. Көбіне олардың орталықтың ауласында құстарға жем салғыш жасағандар туралы айтатын. Аняның шеге қағалмай күліп қалған туралы айтатын. Екеуінің қараңғы түскенше бір қарттың жанында отырып, ақыры оны күлдіре алғандар туралы айтатын. Бір күні Никита Аняны қонақ қалып келді. Салтанатты кешкі асқа емес. Фарфор мен шамдарға толы қабылдауға емес. Жай ғана шай ішуге. Геннадий әдейі ешқандай таныстыру кешін ұйымдастырмады. Үйдегі қарапайым жемпірін киді. Лидия Петровнаға бәліштері бар кәдімгі дастархан жаюды тапсырды. Аня бойы аласа, ақшыл шашты қыз болып шықты. Жүзі ашық, қарапайым. Қолдары шапшан әрі етті. Қымбат көйлек жоқ. Арнайы сәнделген шаш жоқ. Джинсы шалбар. Тоқылған жемпір. Сәл тарқап кеткен бұрым. Ол үйге кіріп, биік төбелерге, мәрмәр баспалдаққа, суреттерге көз жүгіртті. Геннадий іштей ширығып қалды. Қазір бағалағыш көзқарас пайда болады деп күтті. Бірақ Аня тек қысылып қалды. Ой, деді ол шын көңілмен. Мен сіздердің осындай бай тұратыныңызды білмеппін. Никита, неге алдын ала айтпадың? Кем дегенде кроссовкамен емес, туфлимен келер едім ғой. Сөйтіп шын көңілмен қызарып кетті. Қыздарға тән табиғи ұяңдықпен. Геннадий еріксіз күлімсіреп қойды. Кеш бойы ол бір ретте оның сағатына қарамады, люстраға қарамады, суреттерге қарамады. Бірақ Лидия Петровнаның бәліштерін мақтады. Жай сыпайылық үшін емес, тәбетпен жеді. Тіпті риза болған Лидия Петровна оған тағы қосып әкелді. Ол Геннадийден бизнес туралы сұрамады, холдинг туралы да сұрамады. Оның орнына Никитаның бала кезінде қандай болған сұрады. Ал кішкентай Никитаның алған екілігін, жарма салынған банканың ішіне жасырып қойған туралы әңгімені естіп, ішек сілесі қатып күлді. Ол Никитаға қарады, оның ақсағына қарады, орындыққа сүйек қойған таяғына қарады. Бірақ сол көзқараста аяушылық та жоқ еді, есеп те жоқ еді. Тек қарапайым бір жылылық бар болатын. Сол жылылық Геннадийдің жүрегін шым еткізді. Шайдан кейін жастар бақшаға серуендеуге шықты. Геннадий терезенің жанына келді. Степан әдеттегідей өзіне бір жұмыс тауып алыпты. Гараж маңында әлденені жөндеп жүр екен. Степа, деп шақырды Геннадий. Жүргізуші жақындап келді. Көрдің бе? Деді Геннадий, бақша жаққа басын изеп. Онда Никита мен Аня соқпақпен баяу жүріп бара жатқан. Аня бір нәрсені қызу айтып, қолын сермеп сөйлеп келеді. Ал Никита күліп барады. Қатты күліп, шын көңілмен. Бір жылдан астам уақыт бойы бұлай күлмеген еді. Көрдім деп жымиды Степан. Бұл анау емес. Мына қызды бірден тануға болады. Көзі басқа. Басқа деп келісті Геннадий. Өзі де сол сөздің қаншалық шеніндік сыйлағанына таң қалды. Білесің бе, Степа, мен тағы да сол баяғы әдетіме салына жаздадым. Кеш бойы отырдым. Ана жолғыдай. Қай жерден қулық табам деп. Қай жерде бағалап отыр екен деп. Қай жерде өтірік айтып отыр екен деп. Ал қулық жоқ. Бар бәле. Мына қарғыс атқан әдетте. Бар жерден шіргіздеймін. Оның жоқ болғаны жақсы емес пе, деді Степан. Қуану керек қой. Қуанып тұрмын, деді Геннадий ақырын. Кек аздап ұяламын. Өйткені сол күні сыпырғышпен тұрып алып, балама қорқынышты нәрсені дәлелдеп бердім. Оны тек ақша үшін ғана жақсы көреді дегенді. Ал ол болса, бәрін өз тапты. Ақшасыз, тексерусіз. Ауру адамдарға барды. Қиналғандарға көмектесті. Беруді үйренді. Ештеңе сұрамады. Сосын мен өмір бойы іздеуге ойламайтын жерден тапты. Өздеріне одан да қиын адамдардың атасынан. Сол сәтте бақшада Никита тегіс емес жолға сүрініп кетті. Сәл теңселіп қалды. Аня бірден оның шынтағынан ұстап үлгерді. Асығыс емес, аянышпен де емес, табиғи түрде. Бұны 100 рет жасағандай қалыпты қимылмен. Никита ризашылықпен оның қолын қысты. Содан кейін екеуі қатарласып,
қолтықтасып жүріп кетті. Геннадий терезеген қарап тұрды. Бір жыл бойы арғалап жүрген ауыр жүк жанынан түсіп жатқандай сезілді. Тас емес, тұтас бір жар тастай ауыр жүк. Тағы жарты жыл өтті. Бұл жолы ешкімді тексерген жоқ. Ешкім аула сыпырушы болып киінген жоқ. Ешкім жасырын әңгіме жазған жоқ. Өйткені оған қажеттілік болмады. Той да қарапайым өтті. Қымбат мейрамханада емес, дәл сол оңалту орталығының ауласында. Никита мен Аня өз қолдарымен гүл еккен алды. Науқастар келді. Дәргерлер келді. Еріктілер келді. Бір безде Никита түнде жұбатып, бәр жақсы болады деп айтқан Димка да келді. Протезімен ақсамдап жүрсе де, қазір жұмыс істейтін ересек жігітке айналған еді. Үстелдер қарапайым жайылды. Ленаның қымбат фарфорлары болған жоқ, бірақ бәліштердің бәрін Лидия Петровна өзі пісірді. Ең бастысы, ол тойда ақша үшін келген бірде-бір адам жоқ еді. Геннадий шетте тұрды, қарапайым костюм киген. Ұлының жас келіншегімен билеп жүргенін қарап тұрды. Никита баяу биледі. Сәл икемсіздеу, ауру аяғына салмақ түсірмей, бірақ жүзіндегі бақыт соншалық айқын еді, қарт әкенің көзіне жас келді. Аня оның құлағына бірдеңе сыбырлады. Никита күліп жіберді. Екеуі де сондай тірі, сондай шынайы еді. Сол сәтте Геннадий көп жылдан бері алғаш рет өмірдің мәнін сезгендей болды. Міне осы екен, барлығының мәні, мұнараларда емес, холдингте емес, миллиардтарда емес. Осы екі адамның бір-бірін ешқандай есепсіз тауып алғаны. Осы сәл икемсіз, бірақ шынайы би. Сол кезде қасына Степан келді. Қолына бакал ұстатып тұрып, «Ал, Геннадий Викторович», деді Степан. «Бәсіміздің соңы немен аяқталды?» «Аяқталды, Степа», деді Геннадий, бакалды қолын алып, бірақ ішуге асықпады. «Білесің бе, мен сол бәстен ұтылып қалдым. Сол алғашқы бәстен. Ол жымиып қойды. Мен сол кезде ұлыма, егер қалымдық туралы қателессем, холдингтің жартысын жастарға берем деп уәде еткен едім. Кристина туралы қателеспедім, бірақ ұлым туралы қатты қателестім. Оны тек ақша үшін ғана жақсы көруге болады деп ойладым. Ал ол болса, ақшасыз, менсіз, өз бақытын өзі тауып алды. Сондықтан мен ол бәстен ұтылдым. Және өмірімде ешқашан дәл бұлай қуанып көрген емеспін. Біраздан кейін би аяқталды. Никита әкесінің жанына келді. Екеуі Аняның науқастарға көмектесіп, үстелдің жанында жүгіріп жүргеніне қарап тұрды. «Рахмет, әке», деді Никита ақыры. «Не үшін, балам? Мен саған сол кезде ауыртпалық әкелдім ғой. Сол ауыртқанымыз үшін рахмет». Никита әкесінің көзіне тіке қарады. Анық, сенімді. Көзінде бұрынғы бос қуыс жоқ еді. «Егер сіз сол кезде сыпырғышты қолға алмағаныңызда, мен Кристинаға үйленер едім. Және шынайы махаббаттың қандай болатынын ешқашан білмес едім». Ол Аня жаққа басын изеді. «Сіз менің көзімді аштыңыз, әке. Тек мен басында дұрыс жаққа қарамаппын. Біреудің мені жақсы көруін күтуді тоқтату керек екен. Оның орнына өзім беруді бастауым керек екен». Сонда бәрі өздігінен келді. Геннадий ұлын құшақтап алды. Қатты құшақтады. Сәл икемсіздеу, өзі қалай білсе солай. Сол күйі біраз тұрды. Бүкіл өмірінде банкроттықты да, жоғалтуды да, сатқындықты да көрген ақ шашты әке. Және қартайған шағында бір қарапайым шындықты түсінген адам. Ол шындықты кабинетте үйренген жоқ. Келіссөз үстінде де емес. Қолында сыпырғыш ұстап, қызғылт сары жилет киіп жүрген кезде түсінді. Нағыз байлық, есеп шоттарда жатпайды. Ол мына жерде. Сәл икемсіз болса да, шынайы биде. Бейтаныс адамға ұсынылған бір кесе шайда. «Сені мұрагер болғаным үшін емес, қымбат адамы болғаным үшін демеп жіберетін адамның жанында». «Бақытты болыңдар, балалар», деді ол ақырын. «Тек бақытты болыңдар. Қарт әкеге бұдан артық ештеңе керек емес». Ал бір шетте, жайылған дастархандардың жанында, Лидия Петровна алжапқышының шетімен көзін сүртіп қойып, қонақтарға тағы бір науа бәліш алып бара жатты. Ал өздері гүл отырғызған оңалту орталығының ауласында баяу музыка ойнап тұрды. Көктемгі кеш, бәр енді жақсы болатынын уәде еткендей еді. Әңгіме осымен аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сіздермен бірге тағдыр сыбдырлары арнасы болды. Қателер болса кешірім сұраймыз.
Пікірге өз ойларыңызды жазыңыздар. Егер ұнаса, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар.